Ал, құрметті ағайын, міне, алдарыңызда домбыраны оңай тартуға арналған әндер. Қазақ осы әні, міне, сандар жазылған. Тек мына сандарды домбырада санап табасыздар, сөздерімен дайын. Міне, қалай тарту керек жанында көрсетілген. Мына домбыраның пернесіне мына сандарды басасыздар ғой: 5 болса 5-ті, 2 болса 2-ні. Барлығы дайын тұр. Міне, мына домбыраның пернесінен санап табасыздар. Міне, алғыс әні сөздерімен дайын. Көкжиек күн сәулесін таратқанда, бақыт бар көрінбейтін әр ақ таңда. Біз ұйықтап кеткен жоқпыз мәңгілікке, оятқан сансыз алғыс жаратқанға деп жазылып тұр барлығы. Айырмасы кездесерміз біз әлі әні. Ең бастысы, бір күнде тартып кете аласыздар. Енді жаттап болмасаңыздар да, жүргізіп тарта аласыздар. Барлығы дайын тұр. Тек бас бармақпен тартасыздар. Алғашқы үйренуге оңай болу үшін. Міне, неге неге әні. Осындай, міне, 5 әнді жазып береміз, Қазпошта арқылы жібереміз. Кім алғысы келеді, ал профильда номер тұр, WhatsAppқа жазып, тапсырыс берсеңіздер болады. Тиімді бағада, қатты қымбат емес. Қазақ осы әні, міне, жақсы адамдарым әні, барлығы дайын.